Ассалаумағалайкүм. Жебе ұйымы жабылсын тобындағы үлкен кіші барлық қандастар, дұғай сәлем. Мынау бірнеше уақыттан бері бұл топта болмап едік. Не түрлі жағдайлар болып жатты. Мынау жоғары жақта біреулер қарапайым халыққа өздерінше қоқаң-лоққы жасап, түрмеде тоғытамыз, болмаса басыңды кесіп аламыз деген сияқты қоқаң-лоққылар жасап, бұл мына жебе ұйымының атаманы Омарәлінің тәсілдері ғой. Мынау Омарәлі, Тұрсынәлі, анау Бақыршы Бақтияр, анау кім еді, қалмақбай дей ме, мұңғылбай дей ме, тағы бірнешеуінің осындай әрбір халыққа өзінің ой пікірін айтса, олардың істеп жатқан қиқы тұрларын әшкерелесе, сондай сені сотқа апарамыз, заңға тартқызамыз деп, Қазақстанның соты олардың мал қорасы сияқты көрінеді. Ал заңы қолындағы дәптер сияқты, бір парағын ашып бір параққа аудара бергендей көрінетін сияқты. Бұлардың әрбіреуі өздері Қазақстанда 30 жылдан бері қарай болмаған ұйымдық түрде, анау Бекзат деген жігіт өзі шынайы шақтай ғана жігіт екен, ол бір 4-5 қиратып кететін, болмаса бірердің жапсырып кететін дей жағдайлы дәу денелі жігіт емес екен. Соны апарып Тұрсынәлісі бар, анау Бақыршы Бақтияры бар, анау қалмақбай еді, мұңғылбай еді, сонысы бар, тағы бір нешеулері бар, алдап апарып енжерге апарып сыртынан 40-50 жігітті апартқызып, сол жерде оны басқа қаректерде, бәлкім басқа адамдар болмаса өлтіріп кетуі мүмкін. Осындай алдамшылықпен апарып істеп жатқан істер әшкереленіп жатыр. Бұлардың әрбір адамға деген осындай қоқан лоққы жасау. Енді бұлар бұрын заңмен қорқытатын, сотқа апарамыз, заңға тартқызамыз деп, енді бұлар топтық ұйым құрып әрбіреуіне солай шығып жатты. Ал менің сөйлеп отырғаным, бұл осындай жағдай болғандығын осы 2-3 күн болды естідік, бірақ Бекзат деген жігітті жүздеспегенбіз. Балницаға түсіпті, басынан ауыр жарақат алған, бүйрегінен алған, қабырғасынан алған. Бар сол жігіттің осындай жағдай болғандағын көрдік, больницада жатыпты. Енді бұлар мына Омарәлі, Тұрсынәлі, Дүйсенәлі дегендер, мен Сейтмұхаммед Шежімбекұлы болам, маған да солай қоқаң лоққы істеген. Осы 2017-нің ораза айынан бері қарай осындай істерді сотқа апарамыз деп, Қазақстанның билігі осылардың қолында, бір тұтқасы осылардың қолында сияқты болып, сені тұқияныңмен жойып етеміз деп қанчалаған қоқаң лоққыларды жасаған. Енді еркек болса осылар, әкесі еркек деп таптышса, екі ауының ортасында бірдемесі бар болса еркектік, келіп менің семьяма келіп сондай өнерлерін істетуін күтіп отырмын. Әлде де бірнеше рет солай хабарлаған, көресің, әкеңе танытам деген Омарәлі деген иттің, енді көреміз қанша адамның, қанша халықты сен сондай істетіп перденің артында тұрып соларды салып қойып істегеніңді әлі халық көреді. Мынау бастамасы болу керек Бекзатқа деген. Енді қаншауына істейтініңді әлі көреміз, уақыт шешеді. Кімнің ақ, кімнің қара болғандығын уақыт белгілейді, халық анық біледі. Маған да бірнеше рет осы ата жұрттың ұйымын жабылып қайтадан заңды түрде ашылғаннан кейін 3-4 күннен кейін маған телефон ұрып, сен жетекең деп, түнген деп, сонымен мен түсінбей оны анықтап сұрағам. Сонда Серікжан Біләшұлын айтты, ол менің жетекем болып, ол Серікжан Біләштің түнген екендігін дәлелдейтін болып осылай істерді айтқан.
Сержан Біләш мен жетекемде емес, бірақ қазақ үшін, халық үшін, ұлт үшін осындай атсалысқандық үшін әркім болса да менің екі түк бір қағаным болса да қазақ үшін кім қарсылық істесе мен соған тіке қарсы тұра аламын. Өйткені менің бұл өзімнің нақтылы ұстанған жолым, әрбір егер де келіп қорқытып қолына құрал алып болмаса басыңды кесіп алам деп келсе, мен ашық түрде бұларға өзімді алдынан кезігіп алдынан шығып қарсы ала алатыныма сенімділік білдіремін. Әр уақытта дайымын. Мықты болсаңдар келіңдер, мен үйімнің әдірісін де айтып бергемін. Мынау ұзын ағашта тұратын Есімбек деген бір осы Омарәлі мен Тұрсынәлінің көтін жалап жүрген біреу бар. Өзі сұр бойдақ екен. Сол күнгі Бекзатты сабағанның ішінде солар бастап барған, адам салғанның ішінде солда бар екен. Ең жақсы ойланыңдар. Қазақстанның заңы әрқашанда әділдікті жақтайды. Біз заңға сенеміз, мемлекетіміз бар. Сендер ұқсап халықтың бәрін тобыр санамаймыз. Енді осы бұл Бекзат деген азаматқа осындай істеп бастады, бұлардың басқаларға көрсеткен қыры болуы мүмкін. Егер де осы екі жылдан бері қарай маған жасаған қоқаң лоқыларының әрбір кездерінде мен өзім бір видео қып жолдап әрбір видео мәлімдеме жариялап отырдым. Егер де маған басқадай бір істер болып келіспестік, жазатайым істер болса, бұның бәрін әр уақытта яки менің өзіме болмаса семьяма сондай істер болса, бұл сол кезде дереу топқа салынады. Өйткені бұлардың істегендері маған жекелей кезіккісі келіп, мені соншылық дәрежеде көзімді жойып өтетіндігі шейін ашық айтқан. Ес ақылыңды жи, біз сенің іштемеде еместің бір күнде сенің сүйегіңді таба алмайтын дәрежеге жеткіземіз деген. Соның барлығы әр уақытта солардың айтқан сөзінде мен осы аудио сақтап қойдым. Керек болып жатса Омарәлінің өзіменен де кезігуге дайынмын. Іздеп келемін деген Тұрсынәлісті іздеп келемін деген Бекзатқа 40-30 қырығы барыпты, маған бір 300-400 әкелсең де мен дайымын. Басымды кесіп алып кетем десең де мен кірпік қақсам әкемнен еркек боп тумай қалайын. Енді әрбір халық біледі кімнің қалай істеп жатқандығы. Осы Қытай қазағының, Қытайдың саясатының кесірінен қаншалаған туыстарымыз қамалып, нақақсыз түрмеге жабылып, сотталып 20 жылдан 25 жылға дейін, 30 жылға дейін жынды болып кеткендер, сол жерде ата бабаларымыздың болмаса туыс туғандарымыздың қайтыс болғанда жаназасын шығарып солай істеген кісілердің сотталып кеткеніне бұл жақта отырған мына Омарәлілер өзінің жерлестерінің сондай істегендіктерін біліп отыр, бір ауыз айта алмайды. Ал соны айтқан адамдардың бәрін жолын тосып сен мындай қылатын болсаң пәлен істейміз, түлен істейміз деп ол Қытайдың саясатының осы Қазақстанға жүргізіп отырғандығын білдіреді. Болмаса не үшін, солар үшін бір ауыз сөз сөйлеп, жоғын жоқтап өзіміздің президентімізге, сыртқы істерге, халықаралық бірлескен ұйымдарға, адам құқықтары қорғау орнына жеткізген адамдарға неге қоқан лоқы жасайды бұлар? Сол үшін әрбір халық біліп отыр, оны анықтап айтпасақ та мынау тура айтасыз. Бұл енді Қытай қазағының мәселесі туралы қаншалаған осы жақтан да мінекей лагерьде отырып келгендер де бар, дәлел сыпаты менен бүтін бәрі жеткізіліп жатыр. Біздің егемендік еліміздің болғандығы 30 жыл мінекей жетті деген сөз. 30 жылдың ішінде елбасымыз қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай келген. Мінекей сол осы кезде мінекей Қытайдың енді істеп отырған, Қытайдың халқы емес, өкіметі істеп отыр бұны.
Осындай аз санды ұлт, мұсылман ұлтына Қытайда тек қана қазақ емес, қазақ, ұйғыр, қырғыз, түрік, татар сияқты аз санды ұлттың бәрін бір тілде, бір мемлекеттің ұлты болуын соны дәріптеп, ақырында болған бойсынбап еді, қысым менен әзір қаншалаған имамдарды, қаншалаған бес уақыт намаз оқыған азаматтарымызды, қаншалаған ата-аналарды 80-90-ға келген сол лагерьге әкіріп, қол аяғы сынып кетсе де соны дәлелдеген адамдар бар, сол лагерьге әкірген. Ол кісілердің не жазығы бар? Соны білмейді. Бұл Серікжан Біләшұлының осы мәселені көтеріп осы халықаралық деңгейге жеткізіп, Серікжан жеткізіп болды, жеткізетін жеткізіп айтарын айтып болды. Енді бұлардың ішінің күйетіні соны жеткізді, оны айтып қойды, Қытайдың қылмысын әшкереледі. Қытайдан бұлар яки ақша алады, пенсия, айлық алады. Онан соң бұларға кішкене осы жақта жүрген мынау жебеу ұйымының атаманы болып жүрген Омірәлі көмек беріп жатқандығын бірталайынан болған. Мынау өйткені осы ата жұрттың мүшесі болып, қолдаушысы болып жүрген ана Нұрқан ағамыз айтатын сандалма Садыржан деп, Садыржан әйният деп сол басында осы Серікжанға арнап өлең жазып, аяқ астынан 2 сағаттың ішінде өзгерді ол. Қарсы Серікжанды жамандаған көтіп, жебеуді, Омірәліні мақтап, ойбай мен Омірәлі ағам бүйтіп істеп жатты деп. Ал Омірәлінің істегенінің бірде бірі ашыққа шығып, болмаса халық айтып жатқандығын естігеміз де жоқ, біз көргеніміз де жоқ. Біз деген жасырын істейміз де, сонда Қытайдың жасырын жіберген адамдары болуы мүмкін жасырын істейміз дегеніне қарағанда. Біз әшкерелемейміз дегеніне қарағанда. Ал анау Серікжан Біләшұлын сотқа берген кезде анау Серік Керей дей ма, анау Ерзат Итбай, немене бірдеме Итбай ағайын декеу, олар өздерінше ұлтшылы болып, Қытайда ешқандай ештеме болмаған, анау Түркістан қаласында тұрам, мен мұғалім болдым деп тілін шайнап жүрген анау Нөсербек па, Кеселбек деген біреу болған. Анау Талдықорғанда Бақыршы Бақтияр деген, оны да шықты, кафесі де жабылып қапты. Халықтың айтуынша неше түрлі сөздерге малдың оны көзіміз көрмеді, естіген құлақта жазу жоқ, солай естігенбіз. Арам өлген малдың етін әкеп кафеге тамақ жасаған дейді. Ол енді нақтық шындылық, қаншалық шындылық екен бір Алла біледі. Халық осы ортада әрбір топтарда айтып жүрді, біз естідік, естіген құлақта жазу жоқ. Мынау Серікжанның қасында жүрген кезде Қыдырәлі де бірге жүрген, Қыдырәлі бөлініп кеткеннен кейін Қыдырәлінің қасында жүріп анау Бақытбек қалмақ бай дей ма, Мұңғылбай дей ма, сол енді екі беткейлік көтіп Қыдырәлінің қасында жүріп, енді Омірәлінің қасына барып, бұл нағы екі беткейлердің өзі белгілі екен ғой. Әр бір ортада жүрген кезде Серікжанның қасында жүріп, ойбай секе, сіз деген ондай едіңіз деп, анау Нұрлан деген біреу жүрген, ода аяқ астынан бетін аударып Серікжанды жамандап, ойбай біз бүйтіп жүріптік, арандатып жүріпті деп сода арызданып жүріп, туысқандарын компрессия өткізіп шығарып алғаннан кейін Серікжанға қарсы пікір білдірген. Осындай істердің бәрі болып жатқан. Енді Серікжанды ұстатып, ешқандай қылмыссыз болып шығып еді, енді Серікжан сотталмады деп, Серікжанның осы шындықты сөйлеген, қолдаған азаматтарға қоқан оқы жасап, осы ата жұрт еріктілеріне де талайына істеген, талай ақсақалдарға да істеген, ана Құнанбай деген кісіге де, ол кісі де шындықты сөйлеп, ақиқаттықты әр уақытта сөйлеп отырады. Сол кісіге де қоқан оқы жасап жатыр осы кезде. Оны халық біледі, біздің мемлекетіміздің заңы бекер қарап отырмаған шығар, чегіне жеткізіп отырып, бұлардың әзір ұйымдық қылмыстық іс қозғап жатыр бұлар. Өйткені неге дегенде, бұл 5-6 алдап апарған жиен жерге. Қаланың іші емес, қаланың ішінде ондай ойында бөтен бөгде ой болмаса, қаланың ішінде кафелерге шақырып, сол жерлерде айтатын сөзін айтар еді.
четкер бір қазақ үйдің ішіне кіріп алып, өздері қамап беріп 40-50 жігітке сабатқан. Бұл қылмыстық іс. Бұл мен осы Қазақстанға келіп естігеннен бері қарай бірінші рет естіген бұл топтық қылмыстық іс қозғағанда. Енді бұл осы іс бойынша жауап береді, жауап беретін шығар әрбіреу. Ол енді Бекзаттың өзісі қалай істеген болса да оның ешқандай басқамыз халық ретінде адамгершіліктік ретінде біздің тек қана солай шындықты ақиқатты сөйлейміз. Біздің қылмыстымыз болса заңның жауапкершілікке тартылуына әрине жауап береміз. Заңнан қашып құтыла алмайды әр әркімде. Ол күндердің күні белгіленіп жатыр, міне уақыт белгілеп жатыр кімнің кім екендігі. Бұрын айтатын анау Омарәлі деген, әлі уақыт шешеді, көресіңдер сендер тобырлар, халық тобырлар дейтін, алланың аузын алмайтын. Кейін осы Серікжан ұсталғаннан кейін сол алланың аузын алып осы тобыртада сөйтіп сөйлеген. Әлде де мен айта аламын, еркек болса келсін ғана ки, әр уақытта мен жолығуға, кездесуге дайынмын деп айта аламын. Бұлардың әрбір Қоқан лоқыларынан қорқудың да керегі жоқ. Әр іс ақиқат әрқашанда шындықты, ақиқат ақиқаттылығын белгілейді. Халық, заң, үкімет орындары бұны шешеді. Сол үшін бұлардың осындай істеген әрбір осы ортада отырған әрбір азамат, азаматшаларға Қоқан лоқы істегендік болса кім, аты жөні кім, фамилиясы кім, қай жерде тұрады, соны анық біліп алуларыңыз керек. Бұдан кейін сондай істеген істер болса, әр істі өз беттеріңізше жұдырықтасуға, жұдырық жұмсауға бармаңыздар, заң бойынша бітіріңіздер бәрін. Менің айтарым осы. Тағы бір айта кететін шаруа, мына қазақ қоғамына, қазақ мемлекетіне іріткі салып жатқан жебе ұйымы, осының басшысы Әділбек Омарұлына, Омарәлі Әділбекұлына біздің ұлттық қауіпсіздіктен ешқандай сұрақ болмай ма не? Омарәлі Әділбекұлының алып жүрген қолындағы документін халықаралық ұйымдарға сараптатып көруге бола ма, болмай ма? Мысалы, дамыған елдер Қытайдан бас тартты қазір. Қытайдың көптеген договордарын бұзды. Көш бастап тұрған Америка. Дүние жүзінде өте мықты мемлекет Американы білесіздер. Ешкім не қылмайды, ол мемлекеттің саясаты, халыққа бәрі дұрыс жасайды, ақшасы да дүние жүзінде жүреді, долларды танисыздар бәрдер. Осындай жағдайда мына халықтың арасына не болып кетті? Біздің ұлттық қауіпсіздік қайда? Омарәлі не сөйлеп жатыр? Қазақ белсендері не сөйлеп жатыр? Мен де сол белсенді қазақтың бірімін. Қазақстан азаматы ретінде сөйлегім келеді. Бірақ ертең қылмыс болады маған. Ал Омарәлі сөйлесе, Омарәлі адам жіберіп, адам сабатса, бәрі еркін бола ма не? Қытайдың жиде елу деп қояды. Жібек жолындағы сауда саттық дегенге Қазақстан бірінші ілініп тұр ғой. Біздің басшылар қайда, неге қарамайды осыған? Сол жібек жолы дамып, Қытай саудасы дамитын болса бар ғой, бірінші мына ұлттық мүддені қарау керек. Қазіргі жағдайда Омарәлі елдің барлығын соғысқа дайындап болды. Омарәлі бас қылмыскер. Омарәліні алып барып, ана қолындағы документті тексеру керек. Менің айта кететін, Қазақстан азаматы ретінде айтпақшы болғаным, Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздігі басшыларын айтып отырмын. Халық бірақ тыңдасын осыны. Омарәліні тыңдау керек бірінші. Омарәліден сұрақ жауап алу керек. Сіздер мына ұқсап қоя бере беретін болсаңыздар, біздің тәуелсіздігіміз қайда қалады? Тәуелсіздіктің ішінен тағы бір үйтігі бар осыздар ғой.
Қытай мәдениеті үшін тағы бір үй тігіп қойыпсыздар. Алты қанат па, сегіз қанат па, он екі қанаттық орда ма білмейміз қазақ бойынша. Осыған ойласаңыздаршы. Омыралыны бірінші сұраққа алу керек. Омыралының қолындағы документ халыққа жариялау керек. Оның анау Шерхи Түркістанда ғаптанмырянға өкіметтен бірген документімен көргім, соны аудартып, бүкіл қалқаралық денгейде бір әріпін қалтырмай аудартып, сол Омыралының документін ортаға жариялайсаңыздар болады.